Ақтөбе туған жеріміздің туған өнімдері атты ашық сабағымыз. Тәрбие сағатында біз Ақтөбе жайлы айтамыз. Ендеше, балалар, біздер жаңа қандай Ақтөбе қандай қала? Кім қалай түсінеді? Әдемі. Бай. Азиз. Ақтөбе бәріміздің аламыз. Ақтөбе әдемі. Ендеше, балалар, бүгін біздің ашық сабағымыз біздің туған жеріміз Ақтөбеміздің өнімдері туралы болмақ. Яғни біз бүгінгі сабақта, ашық сабағымызда туған жерімізде тереңірек үңіліп, ары қарай қандай өнімдеріне бай екенін кеңінен талқылайтын боламыз. Ақтөбе туралы кім қандай тақпақ айта алады? Ақтөбенің табиғаты байлығы саналы сүйсіз сәби туған жер. Ақтөбенің отаншылдық осыдан басталады. Тамаша. Бекнұр. Үлкен үлкен Ақтөбеме жыр арнадым. Жүрегімнен төгіледі жырлар ағын. Көркіне көз тоймайтын Ақтөбені сәл алысқа алдап кетсем сағынамын. Бүгінгі біздің Ақтөбе қаласы жайында қысқаша мағлұмат беріп кетейін. 1869 жылы Ақтөбе қаласы деген статусқа ие болды. 1874 жылы біздің Ақтөбе облысы деген атаққа ие боламыз. Қазір бізде 14 аудан бар да? Біздің Ақтөбе облысы өте шикізатқа бай. Біздің жерімізде не өндіріледі? Бізден хром өндіріледі, мыс өндіріледі, никель, фосфор. Бізде әктас, қиыршық тастар, мына жерде көрнекілікке көп көріп. Біздің Ақтөбе облысы өте бай. Сонымен қатар біздің Ақтөбе облысында ауыл шаруашылығымен, мал шаруашылығымен Айналысады. айналысады. Балалар, келесі айдарымызға көшейік. Бізде мына төрт топ бойынша қазір жұмыс жасаймыз, балалар, иә? Бірінші топ Алға, Ойыл, Ырғыз ауданы, екінші топ Байғанин, Темір, Қобда ауданы да, үшінші топ Мартөк, Хромтау, Әйтеке би, төртінші топ Мұғалжар, Қарғалы, Шалқар ауданы. Ендеше, балалар, сендер төрт топ болып бөліндіңдер. Осы топ бойынша сіздер қандай мағлұматқа иесіңдер? Қандай шөптер өседі, қандай өзендер бар, қандай жануарлар бар, қандай өнімдер шығады? Суреттеріңізді мына жерде өздеріңізге картада белгіленген аумақтарыңызға жабыстырамыз. Бірінші топтан бастаймыз қазір. Балалар, біздің картамыз мінекей біздің өнімдерімізге толықты, иә? Өздерің жабыстырғанда толықтыра кетсек, мінекей Темір ауданынан мұнай дейді шығып жатқан, қаншама жаңағы Хромтаудан мысалы хром дедік, никель дедік, мына әктас жаңағы шығып жатқан мына өнімдеріміз да. Біздің мінекей жануарларымыз қаншама, барлық жерде біздің төрт түлік малымыз бар да, балдар. Мінекей өнімдеріміздің барлығы біздің Ақтөбе облысының мінекей картасына сіздер жаңа жабыстырдыңыздар да. Мінекей сонымен қатар кефир, сметана, жаңағы сүзбелер, әктас, алтын, гипс, гипс, қиыршық тас, міне шалқар су өзімізде шығатын шұбар өнімдері. Мынау мінекей алтын өнімі. Бұл деген міне Мұғалжар ауданынан шығады. Кәдімгі алтын, хром міне. Мынау көмір, ауылдық жер жағады мінекей. Отырыңдар, отырыңдар. Мынау қиыршық тастарымыз. Барлығы біздің Ақтөбе облысында өндіріледі. Сонымен, балалар, бүгінгі сабақта не үйрендіңдер? Мұнай және газ шығарады. Газ шығарады. Айран, айран, айран. Мартөктен айран шығады, жарайсыздар. Сүзбе. Ендеше бүгінгі сабағымызды қорытындылай келе, Ақтөбе облысына 150 жылдығына сіздер шын жүректеріңізден не тілек тілейсіңдер? Шынайы лебіздеріңізді. Біздің қала гүлдене берсін, жайнай берсін, жарқырай берсін. Ақтөбе өсе берсін, өркендесін, биігінде тұрсыншы бар қаланың. Еліміз тыныш болсын, көркейе берсін. Қонақ жайлы, халқы бар құтты. Құтты мекен Ақтөбеме, күннің көзі нұрын төккен. Тату достық, ынтымақ, бірлікпенен төлі ұлт бір жиналған ұлы мекен. Бүгінгі біздің ашық сабағымыз, «Ақтөбе туған жеріміздің туған өнімдері» атты ашық сабағымыз осымен аяқталды.